Ресей президенті билікте Байденнің қалғанын қалайды. Путин қазіргі президентті Дональд Трамптан артық көретінін, бірақ кезгілген ақш көшбасшысымен жұмыс істеуге дайын екенін айтты. Кейінгі кезде сұхбат бергіш болып кеткен Путин Украинадағы қақтығысты тоқтату үшін Вашингтонға ұсыныс білдірген, бірақ ақ үй оны талқылаудан бас тартты. Дегенде хабар тарады. Алайда Кремль Ресей әскері басып алған Украина территорияларының ешқайсысында қайтармайды. Для нас кто лучше, Байден или Трамп? Байден. Он человек более опытный, он прогнозируемый, он политик старой формации. Но мы будем работать с любым лидером США, которому окажет доверие американский народ. Ресейлік дерек көздердің хабарлауынша, Путин осы емеурінің ақш билігіне таяу шығыстағы араб әріптестері арқылы жеткізген. Америкалықтар Мәскеуге Украинаның қатысуынсыз атысты тоқтатуды талқыламайтынын, сондай-ақ келіссөздер сәтсіз аяқталатынын айтқан. Бұл Ресей президентінің ақшқа бейбіт келіссөздерге дайын екендігі туралы белгі беріп отырған алғашқы қадам емес. Украина ресми түрде ресейлік әскерді өзінің халықаралық қауымдастық мойындаған барлық аумағынан шығаруды талап етеді. Осы талап орындалмайынша Путинмен жеке келіссөз жүргізбейді. Дінде мәлімдеді.